Сәлем, достар, сіздермен бірге мен Әзер және де менің қасымда Айсана. Достар, біз бүгін жаңылтпаш оқитын боламыз. Жаңылтпашты қалай тез жаттауға болады? Оның сыры оңай. Бірінші жаңылтпаштың мағынасын түсініп оқу керек. Енші жаңылтпаш оқып көрейік. Қасқа болсын, шақша болсын, тақыр болсын, бақыр болсын, бірақ басты ақыл болсын. Қасқа болсын, шашқа болсын, басқа болсын, бақыр болсын, бірақ басты ақыл болсын. Айбалта өткірме, жайбалта өткірме, жайбалта өткірме, айбалта өткірме, қайбалта өткір. Айбалта өткірме, жайбалта өткірме, жайбалта өткірме, айбалта өткірме, қайбалта өткір. Ай